Сәлем Арайлым. Халва жейсің бе? Иә. Қазіргі замандағы дастарханымызда барлығы бар екен. Ал ата-бабаларымыз қандай тәтті тағам жеген екен? Сен білмейсің бе? Бұрын ата-бабаларымыз көптеген тәтті тағамдар жеген. Олар шайдың дәмін келтіру үшін ғана емес, денсаулыққа да пайдалы болған. Шын ба? Иә. Қызық екен. Ой, біз Санямен әңгімелесіп тұрып, сіздермен амандасуды да ұмытып кетіппіз ғой. Сіздерге Қызылжар өңіріндегі қазақ-түрік лицейінен үлкен сәлем. Бұл бағдарламамыз Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған. Біз бабаларымыздың батырлығымен, ұлылығымен мақтанамыз. Олардың жүріп өткен әрбір сара жолын үлгі тұтамыз. Ас адамның арқауы деп бекер айтпаған атам Қазақ. Осындай ұлан ғайыр жерде емденген бабаларымыздың тамақтану мәдениеті және олардың жасалу жолдары, көненің көзін көрген, бабаларымыздан аманат қылып, ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп келе жатқан қонақтарымыздан үйрену, яғни жастардың парызы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бүгінгі біздің қонағымыз Назия апай. КТЛ дастарханына қош келдіңіз. Назия апай, бүгін біз қандай тағам дайындаймыз? Бүгін біз қызым Арайлым құймақ дайындаймыз. Оны дайындау үшін қандай заттар керек екенін айтып кете аласыз ба? Сізге ұн керек, сүт керек, жұмыртқа, қант, сосын сұйық май керек. Қызған табаға құямыз. Өте дәмді, таңғы асқа пайдалы, таңертең шай ішіп, сендер сабаққа келгенде әжең апа құймақ құйып берсе өте дәмді болады, жақсы болады. Бірінші біз жұмыртқаны жарамыз ғой, осылай істейміз. Қабын алып тастаймыз жеке жерге. Еп тақсын ғой деп қойды. Енді жұмыртқаның үстіне оны сеуіп жатырмын мен. Себелеп тұрып, бұлғап тұруым керек. Орыс құймағынан айырмашылығы неде? Орыс құймағының айырмашылығы біздің солтүстік өңірде бізде ашыған айранға емес, свежий сүтке деген. Таза сүтке бұлғайды, иә? Сүтке, жұмыртқаға бұлғайды солар. Бұрын ата-бабаларымыз құймақ құйып, самауырмен шай ішіп, көрші қолаң жиналып отыратын осылай. Айтта, ораза вақытында өте бағалы тағам. Тұз салған жақын тұз салып жеген. Көп тұз салғы ма? Жоқ. Дәмін келтіру керек қой тұзбен. Тұз салдық, араластырып жатырмыз. Құймақты көбінесе таңғы асқа жейді, е? Таңғы асқа жейді, сосын апалар, әжелер бір-біріне қонаққа барады ғой. Сонда балғаймақ қояды, осы құймақ қояды, соларға шай береді жақсы. Мейіз, жаңғақтарын салып, құймақпен сары май құйып, ертіп үстінен осылай шай береміз әжелерге. Сосын жақсы сендерге бата береді, әжелер көңілдері толғасын. Мен қазір майды ысыта берейін, иә, бізге керек болады сұйық майды. Ысыта ғой қызым. Міне, құймақты құйып жатырмыз ысыған майға. Абай болыңыздар, құрметті көрермендер, құйған кезде. Шай қойдым Арайлым. Қазір құймақпен дәмді шай ішеміз. Қойып қойдым.
біздің құймағымыз дайын болды. Бүгінгі бағдарламамызда өзінің тәжірибесімен бөлісіп, бізге құймақтың қалай жасалуын көрсеткен Назия апайға көп рахмет. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.